Маңғыстау облысындағы Құланды ауылы көпке үлгі. Ынтымағы жарасқан тұрғындар әлеуметтік нысандарды өздері тұрғызып алған. Елді мекен кезінде қамбар ата төлігін өсірген кеңшар ретінде республикаға танылған. Белсенді азаматтар ауылға кіреберіс жерге арнайы белгі орнатуға қаржы жинап, құрылысын жүргізіпті. Жуырда көпшілік болып, екі құдық қазып, тұщы су мәселесін де шешкен. Қарақи ауданына қарасты Құланды ауылдық округінде 1800-дей үй бар. Елді мекен тұрғындары өздеріне қажетті әлеуметтік жобаларды бірлесе жүзеге асырып келеді. Мәселен, қаржындап мектептегі спорт залы жөндеген, қазір мәдениет үйін қалпына келтіріп жатыр. Ең маңызды тірлігіміз қос құдық қазып, өзімізді және малымызды таза сумен қамтыдық. Жасыл желек суаруға да жеткілікті деп отыр. Құдықтардан көбі ащы, мына жылқымал ішпейді соның ішінде. Өрістен қазылған құдық. Су жақсы мол және тұщы. Бұның бір қызығы. Қазір бізде ток та бар, су да бар, интернет те бар. Мына жігіттердің талабы тасын деймін. Халыққа қызмет жасайды. Ағашымыз көктеп, көкжиектің ішінде тұрмыз қазір. Кезінде үйір-үйір жылқы бағылған Құланды ауылына биыл 40 жыл толды. Мерейлі датаға орай елді мекенге кіреберіс жол жиегіне тұлпар мүсінін орнатуға халық болып атсалысқан. Жергілікті әкімдік мамандары жастардың бос жүрмей, жұмыспен қамтылуын аға буынмен ақылдаса отырып атқарып келеді. Қазіргі жұмыссыз болып тіркелген 45 адам бар. 45 адамның қазір 32-сін біз жұмыспенен биылғы жыл қамтыдық. Жылдың аяғына дейін енді қолымыздан келгенше бұл жұмыссыздықты түбегейлі жоймағанменен енді жоғарғы дәрежеде жұмыс жасайтын боламыз. Биыл Құланды Маңғыстау облысында үздік ауыл атанды. Осы елді мекенді басқарып отырған азамат республикалық байқаудың өңірлік кезеңінде жеңімпаз танылды. Талғат Исламұлы, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24.